Ал Павлодар облысында құрғақшылыққа байланысты мал азығын дайындауға субсидия бөлінеді. Жергілікті бюджеттен 2 миллиард теңге шамасында қаржы қарастырылған. Биыл Ертіс өзенінің суы шабындықтарға толық жайылмады. Салдарынан Май және Аққулы аудандарында жағдай қиын. Өзге аудандарда жайылымдар күйіп кеткен. Өңірде құрғақшылыққа байланысты 4 түлік аман алып қалу жұмыстары қолға алынды. Мал шаруашылығы талқыға түскен жиында сарапшылар мәселемен ғылыми түрде айналысу керек екенін атап өтті. Тығырықтан шығудың бірден бір жолы суармалы егіс алқаптарына көшу. Фермерлік шаруашылықтар субсидия түріндегі көмектен бөлек мемлекеттік орман қорының резервінен пішін шаба алады. Даже если луга не затопились, я думаю, в любом случае там какой-то травостой будет. Ертіс шабындықтарына су жайылмағанның өзінде шабатын шөп табылады деп ойлаймын. Екіншіден субсидия бөлу жағы қарастырылып жатыр. Жағдайды дұрыс түсіну керек. Біз бірінші кезекте тауарлы сүт фермаларына көмек береміз. Бұл жерде 600 бастан жоғары мал ұстайтын шаруашылықтарға көңіл бөлінуі тиіс. Өйткені ол фермаларға заманауи сауын аппараттарын алу үшін өте көп қаржы құйылды. Олар сүт өндірісін өркендетіп отыр. Алайда фермерлер бұл шешіммен келіспейді. Мемлекеттен көмек болмаса, шағын шаруашылықтардың жойылып кетуі әбден мүмкін. Құрғақшылық жағдайында бәріне бірдей қарау керек дейді олар. Там правила прописано 600 голов. Ережеде 600 бастан жоғары мал саны көрсетілген. Бізде сүт өндірісімен айналысатын 7-8 шаруашылық бар. Олар 1 миллиард теңгені игере салады. Осыдан кейін сүт пен ет өндіретін фермерлер арасында түрлі пікірталастар туындайды. 2000-дай шаруашылыққа 700 миллион теңге үлестірмек бұл өте аз. Сондықтан облыс қосымша қаржы қарастыру керек деп ойлаймын. Өйткені құрғақшылық ресми түрде төтенше жағдай жарияланбады, бірақ құрғақшылық екенін бәрі жақсы біледі.